Неге әлі де адамдар өліп жатыр? Білмедім. Тамақтандыратын өндегіштерін бәрін салдық. Денсаулығы жақсы ғой сонда. Жақсы деп айтуға болады. Бірақ бәрібір де ағзаға маңызды мүшелерді жеп өлтіреді. Міне, қараңыз. Не істеп жатсың? Тоқтатыңдар. 4000 мен 6000 герц арасындағы кез келген дыбыс оған жаман әсер етеді. Динамикті өшіріңдер. Жақсарып жатқан секілді. Жоқ, бауыры шыдамайды. Басқа хос керек. Шамаларың жетпейді. Кешіріңіз. Сендерді, адамдарды айтамын. Кешірім сұраймын. Бізде жақсы жаңалық бар. Кешіріңіз. Қарным аш. Оу, мынаны қара. Менде бәрі жақсы, қорықпаңыздар. Өтсем болады ма? Кешіріңіз. Рахмет. Трамвай тоқтағанша осында тұра тұрайын. Осылай. Міне керемет. Жақсы. Рахмет. Кешіріңіз. О, сәлем Энни. Сәлем Эдди, жағдайың қалай? Нашар. Мүлдем нашар. Паразиттің кесірінен. Қандай паразит екені әлі белгісіз, бірақ сол сенің ыстығының белгісі. Маған бір түрлі дауыстар естіледі. Есту галлюцинациясы болуы мүмкін. О, Дэн, бізде конференция екенін білмеппін. Иә, мен осындамын. Дэн, мынаны айтшы. Мен сол паразиттің кесірінен байқамай, үлкен биік ағаштардың үстіне қатты жылдамдықпен бірден шығып кете аламын ба?